Ол балабақшада шаруашылық меңгерушісі болып істейтін. Оны үлкен кішінің барлығы Гоша ағай деп айтатын. Мүмкін, олай деулеріне Гоша ағайдың ешкімді жат жақынға бөлмейтін мейірімді мінезі себеп болды ма екен? Расында, ол шамасы келгенше әркімге қол ұшын беруге дайын тұратын. Оны ауыл жұртының ілтипатына бөлеген өмірдегі бір бақытты жан дерсің. Құдайдың қосқан қосағы да әйел затының аса көріктісі еді. Ол аз болғандай, бірінен бірі өңді үш қызы да бой жетіп келеді. Осылардың бәрі рас болғанмен, бақыт туралысы күмәнді еді. Гоша ағайдың өзі де ол қайғысын іштей түсінеді. Ал ауылдастарының көлгірсіп, жорта арқасынан қаққаны, оны қасақана табалап қорлағаны сияқты. Әлде Гоша ағай олардың шын ниетін түсінбейді ме екен? Оның ұққаны: адамды аяудың өзі қорлағанмен парапар. Бірақ оларға да мін тағуға болмайтын тәрізді, себебі олар жақсы адамды аяйды. Гоша ағай да жақсы адамдардың рөлін ойнап, қосағымен қоса қарып келе жатыр. Айтпақшы, ол кісінің азан шақырып қойған есімі Ғали Ақпер еді. Жұрт оны өзімсініп Гоша деп атап кеткенді. Егер де әйелі ойнас жасаған еркектің басына мүйіз шығатыны рас болса, онда Гоша ағайдың мүйізі баяғыда қарағайдай болып өсіп шығатын еді. Ал жатыры жынданған Зәйданың жыныс мүшесі не деген тозбайтын дүние деп амалсыз таң қаласың. Жас кезінде қағынған Зәйда тұрмысқа шығып, неше бала тапса да, нәпсі құндығынан да арыла алмады. Оған күнделікті қатынас керек болды. Ал Гоша ағай сонау жас кезінде-ақ бұл тойымсыз қатынның толассыз талабына қолды бір сілтеген еді. Бір ғажабы, Зәйда кейбір берекесіз әйелдер құсап арақ шарапқа салынып, үйден, бала шағадан безіп кеткен жоқ. Ол әр жолы кездескен еркегінен өзіне дәрумен алғандай күйде оралатын. Елдің өз жайлы не дейтінін жақсы білді. Бірақ елдің дегенін елемейтін ерік жігерін жаулап алған нәпсі тым басым еді. Бұнда махаббатқа теңейтіндей қастерлі дәнеңе де жоқ. Тек қотырды қасығандағы айыз қандырар тұшымы секілді бір нәрсе жанын жадырататын. Мүмкін, Зәйда да әр жолы тек арқасын қасытып келдім деп сезіне ме екен? Әйелінің сондай бір жайраңдап оралғанын көрген шақта жан дүниесі құлазып кеткен Гош ағай ащы суға саңы ауып, кемінде бір апта төсек тартып ішетін-ді. Өзін жер бетіндегі ең сормаңдай еркекке теңеп, ел көзіне көрінбей, жұмысқа да қолын бір сілтеп, өзімен өзі күңіренетін. Ара-тұра болып тұратын мұндай кезексіз демалыс онша жиі де еместін. Балабақша меңгерушісі де Гош ағайдың қайғысын ұғатын сыңай танытып, тым тықақтамайтын. Есін жиып қайта оралғанда «Кешіріңіз, енді қайталанбайды» дегеніме шынымен сенген рай танытып, келесі күңіренісі қашан келер екен деген дүдәмал көңілде қала беретін. Гоша ағайға біреудің бақытсыздығын көре тұра көзіне көлгірсіп, сырт айнала бере елдің пыш-пыш пышауы аса ауыр тиеді. Адамды тірідей өлтіретін де осы қу сөз ғой. Мұның әйелімен төсектес бір еркек «Мен сөйттім» деп Гоша ағайдың бетіне тіке айтса, әйелімен өзінің намысы үшін жұдырықтасуға да барар ма еді? Сондай бір шер тарқататын себептің де болмағаны оны қатты күйзелтеді. Мұның осындай сорлы екенін біле тұра, ел оны қошеметтейді. Ол одан құрмет сезінбей, қайғысына қайғы жамап, қорланған үстіне қорлана түседі. Бұл да мәңгілікке созыла бермес. Бір күні бұл азаптың да соңғы сағаттары соғар. Бірақ ол күтулі уақытта әлі қанша бар? Міне, Гоша ағайдың жүйкесін жегідей жегенде осы. Келе-келе бұл уайым да баяғыдай жанға байтын болып көрмесе, елеңдеп, туысын сағынғандай күйге ауысып, маңдайына жазылған тағдырына айналды. Оны өзгертуге еш шара да, шама да жоқ. Бұйырған осы өмірдің ағынына қарсы жүзбей, бітер жеріне бітіре салғаны да жөн санап, үміттен күдер үзіп, ақыры тәлейіне мойынсұнды. Бір қуаныштысы, осы тозақтың да ақырының бары. Бірақ оның өзі яки әйелі көз жұма қалса да, соңында қалған із таңба талайға дейін өше қоймас. Дегенмен адам жады да мәңгі емес қой. Бұларды да ешкім еске алмастай күн туып, соңындағы қаңқу сөз де бір жолата өшер. Кейде Гоша ағайдың ойы сан-саққа жүгіреді. Құтырма ауруының ит пен мысықтан және аңнан жұғатынын барша жұрт біледі. Ал жатыр құтырмасы деген сұмдықтың қайдан тап болатынын жан пендесі білмейді. Ежелгі Платон деген бір данышпан жатыр әйелдің ағзасына кіріп алып, бойына бала біткенді көксейтін аң тәрізді депті. Егер әйел ұзақ уақыт бала көтермесе, оның жатыры жынданып, небір кеселді дертке апарып соқтырадымыз. Ал бұның әйелі бала да көтерді, біреу емес, үшеуін тапты. Осындай сандыраққа кісі сене ме? Әйтеуір жатыр құтырмасы деген пәленің өзгеден емес, өз қатынынан шыққанына Гоша ағай қатты таң қалды. Сонымен оның әйелі Зайда жатыр құтырмасына шалдыққан бейшара жан еді. Бейшара деп мүсіркеуге себеп, Зайда ара-тұра болмаса жыныстық қатынастан ләззатты сирек алатын. Неге десеңіз, оған арасы үзілмейтін тәттінің үстіне тәтті жалғаса беретін толассыз нөпір керек еді. Ал ондай жағдайды ешбір еркек баласы жасауға қауқарлы еместі. Зайданың басты бақытсыздығы осы еді. Гоша мен оның туыстарының алаңы мына кесел жұққан қатынның дерті. Желкілдеп енді келе жатқан қыздарына жұғып кетпесе екен деген қауіпті дерт. Осындай ары соқ, бері соқта жүргенде Зайданың жатырына қатерлі ісік қонып, бір абыройы ем қонар дер кезінде анықталып, құтырған аңды түп тамырымен кесіп алып тастады. Содан бері біраз уақыт өтіп, құры өлгесін әйелдің де жаны жай тауып, бойжетіп қалған қыздарына төнген қатер сейіліп, қазірше нимфономия деген пәле олардан іргесін аулақ салған сыңайланды. Алдыңғы екі қыз жөн тауып, соңдарынан сөз ердірмесе де, ал сүт кенжесі Әсима бай қызығын көп көрмеді. Мінездері жараспады деген желеумен ажырасып, бір жасар қызын құшақтап, әке шешесінің үйіне қайтып келді. Ақиқаты, оны енді көрсем көзін шықсын деп байы да қуып жібергенді. Алғаш үйленген кезде мынадай бойында ыстық қаны тасыған, ләззаттан күні-түні жалықпайтын, жанары жаныңды арбаған, көркіне көзің тоймайтын керемет жанды жар қылғанын ол мақтан етіп еді. Уақыт өте әйелінің тым жиілеп кеткен талабынан шығуға мұршасы жетпейтін еді. Кереметтей көрінген ғажабы тас қопарған жұмыстан әрман болып, дала ісінен саудырап келген бұны мүлден азапқа түсірді. Адам баласы тәулігіне үш-ақ мәрте ас ішіп, асқазанды қанағат тапса, Әсиманың астыңғы ағзасына тоқтаусыз қимыл керек болды. Күйеуінен қайран кеткен соң, ұят-сұятты ысырып, ол ауылдағы еркек атаулыға өз шапты. Ол үлкені де, кішіні де бөлмеді. Кіндігі жарағанның бәрін өзіне артылтып, қолдан қолға өтіп, арсыз қатын деген атағы аз уақытта дүйім елге тарады. Ал туған ауылына оралған соң, әлде қалай бұл жәләптағы сап тыйылды. Асиманың кішкентай қызын ата әжесі қарады. Зайдаға тартқан қоңыр қой көздері кісіге жып-жылы баурай қарайтынды. Атасы жиен немересінің көрікті келбетіне шоши қарап, әжесі мен анасының тағдырын қайталамаса екен деп құдайына жалбарынып, іштей жік-жаппар болатын. Әсима сатушы болып дүкенге жұмысқа тұрды. Шешесінің әдемілігі мен әкесінің есеп-қисапқа жетіктігін еншіленген ол тез арада алдыңғы қатарлы сауда қызметкері санатына көтерілді. Сонымен коммунистік еңбектің озаттары қатарында Әсима да облыс орталығында өткен үлкен жиынға барып, марапат алу құрметіне ие болды. Кілең әлем-жәлем киініп, Әлекей жаланған қыз-келіншек ресторанға сау ете түскенде сауық құрып отырған еркек тұқымдастардың бастары шыр айналып, делебелері қозды. Сол шулы кеште шараптан шалқып, төсіндегі қос алмасын дірілдетіп, бидің түбін түсіріп жүрген Әсима қутыңдаған бір тықырдың өзін қалай қолтықтап кеткенін де аңдамаған сықылды. Ертеңіне пәңгіріп естерін әзер жиған жерлестері оның талайға дейін жоқтай қоймай, тек түстен кейін қайтар көлікке бет алғанда ғана іздегендері басталды. Енді жүргелі тұрғанда шашы дудырап, көзінің асты күлкілдеп, ол да жетті. Түнімен ұйқы көрмей, соңы ит жығыспен аяқталған сойқан күрестен шыққан адамға ұқсайды. Онымен қатар отырған келіншек Әсиманың қайда жоғалып кеткенін сұрады. Анау таң атқанша көз ілмей, махаббаттың сұрапыл шайқасында болғанын айтты. Мұндай еркекті көрген емеспін. Адам денесіндегі ләззат алатын жердің бәрін білетін, қуаты сарқылмайтын нөсер екен. Қойшы әрі, деп келіншек іштей ынтықтығы лау етсе де, жақтырмаған сыңай танытты. Оның қандай екенін көрмеген соң тыжырынып жүрсің ғой. Мені немене, еркек көрмеді дейсің бе? Жүйріктен жүйрік шықса, аяғы тыпы-тыпы етер демекші, білеміз бірдеңені. Біз де қара жаяу емеспіз. Күйеуің бар емес пе? Күйеуі бар әйел өлгенше етегіне намаз оқып кетуі керек пе? Шыдатпай барады. Анау қалғып кеткен аш сезімді қайта оятып жіберді. Еркекпен жолықпасам, өліп кететін сияқтымын. Ту, құрт қапсың, жоқтан өзгені айтады екенсің. Жол үстінде саған қайдағы еркек, ауылға жетейік те. Толастың таяуда түрмеден босап, жоралармен бірге таңды таңға соғып, бостандығын тойлап жүрген кезі болатын. Сондай бір ауызы құрғап, миы түзеліп үлгермей, қалпықтап жүрген күндерінің бірінде оған Әсима жолықты. Ол мына көркем қызды нақ басып танымады. Бұл үп